Тбилиси көшелерінде алғашқы электроавтобустар жүре бастады. Экспо 2017 көрмесінен кейін бұл елде де баламалы қуат көзіне көшу мәселесі өзекті бола бастады. Сынақ мерзімінде жолаушыларды тегін тасып жүрген жайлы эко-көлікке халық дән риза. Тбилиси көшесімен дыбыссыз зырылдап жүрген электроавтобуста халық әдемі көбелекке теңейді. 25 жылдық еңбек өтілі бар жүргізуші Заза Ртвелашвили бұл көлікті жүргізудің өзі ғанибет деп отыр. Дизельді және газбен жүретін автобустармен салыстырғанда электроавтобустарды жүргізген өте оңай. Жеңіл металдан құрастырылғандықтан көлік қала көшелерінде ешбір шусыз, жеңіл жүйткейді. Тіпті қарапайым автобуста отырған жолаушылар жолдың кейбір ой шұқырында селкілдейтін болса, бұл көлікте ондайды сезбейсің. Электроавтобуста жұмыс істеу тіпті рахат. Іші салқын болғандықтан салқындатқышты қоспауға болады. Шынымен де автобус ішінде 30 градустық ыстық туралы ұмытып кетесің. Электроавтобус заманауи ауа баптайтын, жылу беретін және бейне бақылау жүйелерімен жабдықталған. Мұнда тіпті тегін вайфай да орнатылған. Электроавтобус көңілінен шықты. Көлікке алғаш міндім. Әлі де талай отырамын деп ойлаймын. Бұрын ыстық ауа райында адамы көп, қапырық қоғамдық көлікке отыра алмай қынжылатынмын. Ал қазір жайлы автобуста отырғанда өзімді шипажайдағыдай сезінемін. Электроавтобустармен электромашиналардың болашағы зор. Өз басым осы тектес жаңалықтарды қуана қабылдаймын. Біздің елде заманға сай көштен қалмауы керек. Әрі үнемді, әрі зиянсыз. Бұдан артық қандай көлік керек? Автобусқа қолдану мерзімі өте ұзақ, 3 аккумулятор орнатылған. 8 сағат қуат алатын көлік 300 шақырым жүре алады. Электроавтобустарды күтіп бапта өте үнемді. Мысалы, 100 шақырым жолға жай автобусқа 30 доллар тұратын дизельді жанармай, газбен жүретін көлікке 45 доллар ақша қажет. Ал жаңа автобусқа небәрі 8 долларлық электр қуаты жеткілікті. Біз электроавтобус құрастыратын зауыт салуды жоспарлап отырмыз. Жобаға 12 миллион доллардан аса инвестиция қажет. Жергілікті халықты жұмыспен қамтамасыз етеміз. Біздің әріптестеріміз қазақстандық серіктестермен бірге осы тектес жобаны Алматыда ойдағыдай жүзеге асыра алды. Әрине, бізде жұмыс көлемі шағын болса да табысқа жетеміз деп үміттенеміз. Мурман Матарянның айтуынша, алғашқы отандық электроавтобус Грузияда келесі жылдың соңында пайда болмақ. Компания бірігіп, зауыт салу жөнінде неміс және қытайлық серіктестермен келісімге қол қойған. Рауан Мыңбаев, Татья Дженнебекашвили, Хабар 24, Грузиядан.